Целиноград ауданы өткен жылдың қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджетке 10,4 миллиард теңге қаржы құйған. Бұдан 5 жыл бұрын 2 есе аз төлемдер түсетін, дейді аудан басшысы Малғаждар Тәткеев. Бұл ауданның экономикасының қарқынды дамуының дәлелі болса керек. Бюджеттік 4-ші деңгей бойынша өткен жылдың 13 ауылдық округта 10 динамика шықты. Бұл салықтардың өсуіне алып келді. Жоспар бойынша 198, нақты 283%. 800 миллион теңге 143% жоғары түсті. Осы жылдан баста бәрі ауылдық округтер осы бағыт бойынша жұмыс бастайды. Бұл өз бюджетін, өздерін бөлетін білдіреді. Айтып отсақ, мінекей 2019 жылы барлық аудандық бюджет кірісі 29 миллиард. Жаңа оның ішінде біздің жергілікті салығымыз 3 миллиард 300 миллион теңге. Және де субвенция, трансферт дейді, солар бәрген кезде. Бұл 100% шығыс, бюджет шығысы орындалды. Өткен жылы Ресей мен Қазақстан арасындағы аймақаралық ынтымақтастық форумында жасалған меморандумға сәйкес, Қабанбай Батыр ауылдық округінде құны 30 миллиард теңгені құрайтын күн электростанциясының құрылысы бастау алмақ. Сонда ауданда қарапайым заттар экономикасы бағдарламасының аясында 7 жоба іске асқан. Бас қаланың іргесінде орналасқандығы басты себеп болса керек. Өңірде құрылыс саласы қарқынды дамуда. Мәселен, өткен жылы 214 мың шаршы метр тұрғын үй құрылысы пайдалануға берілсе, ағымдағы жылы 23 елді мекенде ұзындығы 430 шақырым құрайтын жолдың құрылысы басталмақ. Сонымен қатар шағын және орта кәсіпті дамыту да қолға алынған. Бастау бизнес жобасы бойынша 258 адам оқудан өтті. Жаңа бизнес идеяларын іске асыруға 100 айлық есептік көрсеткішке дейін 45 адам, 200 айлық есептік көрсеткішке дейін 77 адам грант алды. 71 кәсіпкерлік шағын несие алды. Бұдан басқа өңірдегі білім саласының дамуы басты назарда, дейді аудан әкімі. Мәселен, мемлекет басшысы жүктеген міндет бойынша 3 маусымдық мектептердің санын азайту мақсатында 6 елді мекенде жаңа мектеп құрылысы жүріп жатыр. Целиноград ауданы мейірімді меценаттар мекені ретінде танымал. Мәселен, туған жер жобасы аясында жергілікті кәсіпкерлер 3,5 миллиард теңгені құрайтын 50-ден астам жобаны жүзеге асырған. Ауданға Родина агрофирмасы бірнеше әлеуметтік нысан салып берсе, Мәншүк серіктестігі балабақша сыйға тартқан. Қосшы ауылында аудан кәсіпкерлері жекеменшік мектеп ашып беріп, аудан бойынша 4 ауылдық клубты қолданысқа берген. Ердігүл Дәдібасқызы, Дархан Сағынжа, Хангер Мұқамбетов, Көкше ақпарат.